Қазақстанның оңтүстігінде өзге өлкелерде байқала бермейтін бір шама ерекшеліктер бар. Солардың бірі ретінде діни ахуалдың мұнда ерекше дамығандығын атап өтсек болады. Бұған бір дәлел әрине, Алла үйлері болып саналатын мешіттердің саны бұл өлкеде күн өткен сайын көбею үстінде. Бір ғана Шымкент шаһарында ресми түрде жұмыс істеп тұрған 100-ден аса мешіт бар екен. Осындай құлшылық үйлерінің бірі Мұхаммад Садық мешіті. Мешіт мекені. Мұхаммад Садық мешіті Шымкент қаласының батыс жақ бетінде орналасқан. Гагарин және Ахмет Султан көшелерінің қиылысынан орын тепкен мешіт 9 жолдың торабында. Жергілікті халықтың келіп құлшылық етуіне де, жолай өткен тұрғындардың кіріп кетуіне де өте қолайлы. Мешіттің айналасында негізінен тұрғын үйлер ғана бар болғандықтан төңіректегі ең еңселі ғимарат осы Мұхаммад Садық мешіті. Мешітіміз соңғы жабдықтармен жабдықталған, жылы суы бар, едені жылы және өте көрікті, келген адамдардың құлшылық қылуына толық жақсы жағдай жасалған. Жалпы мешіт деген өзі жылағандардың жуанатын, шаршағанның демалатын, сондай бір рухани рахат табатын орын ғой. Және айтар едім, осы мешітке халықтың келіп, осы жерде құлшылық қылып, дұғада бір қол ашып, бір сәт дүниесінен үзіліп, Аллаға беріліп, құлшылық қылуға шақырарым осы жерге. Осы қала тұрғындары осы мешітке келіп, бірге құлшылық қылуды, бірге Аллаға дұға жасауды Алла Тағала баршамызға нәсіп еткен болсын. Мешіт атауы. Мұхаммад Садық деген кісі көршілес Өзбекстан Республикасынан шыққан Орта Азияның әйгілі ғұлама ғалымдарының бірі. Бұл соңғы 20 жылдықта бүкіл әлемдік ғұламалар кеңесінің мүшелігінде болған Орта Азиялық жалғыз ғалым. Көптеген ірі ұсақты еңбектер мен аудармалардың авторы. Мешіт орналасқан шағын аудан ұйғыр, өзбек, түрік ұлттарының қоныстанған жері болғандықтан Алла үйіне Орта Азияның орта ғалымының есімі беріліпті. Бұл кісі Ташкенде өткен, муфти болған, жүздеген кітаптың авторы, өте ғалым кісі. Біз осы мешітке, осы Мұхаммад Садық ұстаздың атын берген уақытында бүкіл Өзбекстан халқы қуанып, ол жақтан арнайы адамдар келіп, Мұхаммад Садықтың балашағалары келіп, ол кісінің бірнешеме шәкірт бірге жүрген жолдастары келіп, осы мешіттің ашылуына қатысты. Ел басшымызға, дін басшымызға, жалпы халқымызға үлкен рахметтерін айтып, бұл СНГ бойынша ең бірінші сіздер осы Мұхаммад Садықты құрметтеп атын беріп отқан бірінші Қазақстан. Мінекей қазақ халқының бұл өте қонақжайлылығы, достығы, құрметтеуі, біз тән аламыз деп үлкен бір рахметтерін айтып қайтысты оқсілер. Енді бұл бір екі елдің арасын татулық бірлікке шақырып тұрған бір қасиетті орын болып табылып тұр. Көршімен тату болу өзі ел басшымыздың бірінші саясаты. Ол мұны дін басшымыздың да, жалпы өзі діннің талабы да осы тату бірлікте болу. Осы қағиданы ұстанып, ел басшымыздың, дін басшыларымыздың саясаттарын ұстанып отырып, осы мешітке осы Мұхаммад Садық Мұхаммад Юсуптың аты берілді. Мешіт тарихы. Егеменді ел болған тұста дәл осы Мұхаммад Садық мешітінің ауласында Алла үйі тұрғызылып, ол 20 жылдай уақыт халыққа қызмет етті. Мұндағы дін мамандары сол мешітті бұзбай, көненің көзі ретінде сақтап қалған. Көне ғимарат бүгінде медресе ретінде пайдаланылып келеді. Мына кеше Совет одағының уақытында бүтін қала бойынша бір мешіт болды. Сол мешітке түпкір-түпкірден бәрі қарияларымыз келіп, сол мешітке келіп жұма намазы оқып басқан. Басқа мешіттер жоқ болған. Осы жерде тұрған осы мешітімізді қаншама жігіттер бізге келіп, болды ке, осы жерде бір мешіт болса деп маслығат салғаннан соң, сол ауылны жігіттерімен маслығат қылып, осы жерде бір мешіт болса деген сол жігіттерімен келісіп, ана одан кейін осы жерде сол халықтың басшылығымен осы жерде мешіт бастағанбыз. 14-ші жыл. 15-ші жыл май айында жұмысқа түсті осы мешітіміз.
Bu жерде канча-канча жигиттерimiz бар, белсенди жигиттерimiz, солардын баарын басына косып, мына мешитке-мешитке, бештерге айтып, баягы кол созган жардамыңыз, созуңуздар деп, сол эл менен, сол баягы жигиттерimizдин күчү менен, кубатымдан осы мешит аякка турду. Элге калды Худай каласа. Осы жерде мына тагын бир айтып коёдун мактанышы жерimiz бар. Осы мешитни мына медресеси бар касында сол мешиттин устаздарыга деген бир үйдө салып берилди. Сол мешиттин устаздарыга. Осы жерде мына азыр туруунун устаздарыбыз, сол жерде вакыф дейбиз го бурунгу кезде, сондай сол орун вакыфка берилген. 70 сотук жер телиминде орналасқан көне мешиттин ауласына Шымкент шаһарындагы заманауи үлгүдө эң жаңа мешит тургузулду. Жаңа мешиттин курулушу 1 жылда аякталып, 2015 жылдын мамыр айында эл ийгилигине берилди. Бул мешиттин ерекшелигине өтөн бир сәулетті, көрүктүү болуп салынганына жана турган жеринин ыңгайлуулугуна жалпы жаздын күндөрү мен касымызда үлкен арыкта суу агып жатыр. Өтө бир салкын болатынына жалпы жанга жайлылыгы бар өзү. Мешит имамы. Мухаммад Садык мешитинин бас имамы, элүүдө эңсерип калган Бегайдар эсимдүү киши. Аргы аталары үлкен молда болгон әулет бірнеше ұрпақ бойына имамдық жолын ұстанып келеді. Кезінде Жамбыл облысында өкіл имам болған марқұм Әлайдар аға да, осы мешіттің имамы Бегайдар бауырымыз да бүкіл ғұмырын мешіт төңірегінде өткізген тақуа жандар. Алланың үйіне, дінге қызмет қылу бұл үлкен бақыт. Сондықтан да осы жерде қызметкерлердің аздығына қарамастан имам, оның орынбасары, азаншы, шаруашылық жағын меңгеруші және біздерде жамағатпенен өте тығыз байланысты. Әрбір адам өз үйінде артық көріп, бұл мешіттің тазалығы бар, мешіттің сыртқы ішкі тазалығы бар, тәртібі бар, оның жылы суы бар, оның жанып тұрған мына свет газы бар. Осының бәрін өзі реттеп, тәртіпке келтіріп отыруда біздерде үлкен ынтымақ бар. Үлкен ынтымақ бар. Бұл менің жұмысым еместеместен әрқайсысы жеңін қайырып, жұмысқа кірісіп кетіп, осы жерде қызмет қылуда ешқайсысы аянған емес. Сондықтан да мешіт қызметкерлеріне де, мен бас имам ретінде жамағатыма да үлкен алғысымды, рахметімді білдірем. Бұл жерде имамдарға ырзамыз біз. Әйтеуір осы жерде балдарымызды оқытып, имамға жаңа имам жайлы сабақ беріп, балдарымыз әйтеуір көшеде қаңғып жүрген жоқ. Осы мешіт салғалы бері көп осы ауылдың балдарының бәрі намазхан болып, адамға деген мейірім артып, соған біз қуаныштымыз. Балдарымызды азанда өзімізбен бірге барымдатты тұрғызып, намазға әкелуге әрекет қыламыз. Мешіт сәулеті. Мухаммад Садык мешіті еңселі ғимарат. Аулаға кіріп келген сәттен ақ, ол келуші жамағатты өзіне тартады. Қос мұнарасы шағын етіп көтерілген, ал жасыл түсті шатыры мен оның орта тұсында көмкерілген күмбезі мешітке ерекше көрік беріп тұр. Алланың жердегі үйлері өте бір қадірлі, бір қасиетті мекендер. Иншалла үйіңізде оқыған намаздан көрі, осы жерге келіп жамағатпен оқылған намаздар әлбетте бұны бір-біріне теңдеп болмайды. Себебі Пайғамбар алейхиссалам айтады, бір адамның жеке оқыған намазынан екі адамның намазы артық, екі адамнан төрт адамның оқыған намазы артық деп Пайғамбар алейхиссалам Алланың үйлеріне келіп намазды Алланың үйлерінде оқуға көп хадистерінде шақырады. Мешіттің ішкі сәулетінде ерекше атап өтсек болады. Екі қабаттан тұратын құлшылық орны ою өрнектермен безендірілген. Астыңғы, яғни негізгі қабатының қабырғаларына Құран кітаптары қойылатын сөрелер ілінген. Сондай-ақ мешіттің мінберін ерекше атап өтсек болады. Яғни мінберге көтерілу үшін имамдар арнайы бір бөлме арқылы өтеді. Ал имамның намаз оқуы үшін жасалған михраб шам шырақтарымен жарықтандырылған. Және бұл мешіт халықпен тығыз байланыста. Халықтың қуанышы бар, қайғысы бар, түрлі жағдайларында осы мешіт қызметкерлері сол халықтың арасынан табылып, қуанышына, қайғысына ортақ болып,
қайғыда сабырға шақырып, шариғат жолыменен елге қызмет жасауда. Мешіт жамағаты. Мешітке келуші кісілердің қарасы мол. Әрине, көпшілігі жастар. Әр күні 5 уақыт намаздың өзіне 40 адамдай жиналады. Жамағат намазына қатысамын деген кісіге Мұхаммад Садық мешітінде ерекше жағдай жасалған. Жамағаттың табаны мен зиелеріне жұмсақ болу үшін әр саптың бойына қалың көпшіктер төселген. Басында өзі аз еді, бір 10-15 адам намаз оқитын. Кейін жайлап-жайлап қазір әлхамдулилла жамағат күнде-күнге көбейіп, қазір бір жамағатымыз 100-ге жақын болып қалды. Күніге шам мен құптаның арасында сабақ өтеміз Құрандан. Шагирттер көбейіп, әлхамдулилла жақсы болып қалды қазір. Жұма күндері толып, даже сыртқа шығып кетеді, сыймай кетеді. Мешітімізге бір 800 адамдық мешіт бол, 800-900 адам кетеді. 5 уақытты намазымызда, және жұма намазда жамағат өте жақсы. Жұма күндері бұл мешіт өзі 2 қабаттан тұрады. Осы 2 қабатқа жамағаттар сыймастан сыртқа дейін шығып кетіп жатады. Әсіресе бамдат және құптан намаздарында адам көп болады. Күндізгі намаздарда енді әр қайсының қызметі бар, жұмысы бар, қай осы жұмыс орындарына жақын жердегі мешіттері барып, жамағат намазына қатысады. Бұл жерде де 5 уақыт намазы жамағатымыз бар, Аллаға шүкір. Ынтымақ берекелі, тату бірлікте. Аллаға сеніп, елдің амандығы, халықтың тыныштығына бірге дұға жасап, құлшылық қылып отқан жағдайымыз бар. Мешіттегі дәрістер. عَمَّ يَتَسَاءَلُونَ عَنِ النَّبَإِ الْعَظِيمِ الَّذِي هُمْ فِيهِ مُخْتَلِفُونَ كَلَّا سَيَعْلَمُونَ ثُمَّ كَلَّا سَيَعْلَمُونَ أَلَمْ نَجْعَلِ الْأَرْضَ مِهَادًا وَالْجِبَالَ أَوْتَادًا وَخَلَقْنَاكُمْ أَزْوَاجًا وَجَعَلْنَا نَوْمَكُمْ سُبَاتًا Мұхаммад Садық мешітінің бір ерекшелігі. Мұнда Құран Кәрімге, оны дұрыс оқу қағидасына қатты мән береді. Мешітте Құранды түгел жаттауға арналған шағын курс жұмыс істеп тұр. Шәкірттердің алды Құран Кәрімнің жартысынан көбін жаттап қойған. 30 шәкірттің барлығы дерлік Құранды жүзінен оқып, өз беттерінше жаттай алатын халге жеткен. Апта сайын кеп оқып тұрамыз. Бұнда мен сияқты балдар да оқиды бұл жерде. Біз 30 баламыз. Ең алғаш келгенімде мұғалім Саниден түстім. Онда ұстазым маған алфавиттерден бастатты. Мен алфавиттерді жазып, қиналған жоқпын. Сөйтіп, мен Аллаға шүкір оқылды үйреніп, Құран оқылды үйреніп, 18 пара жаттап қойдым, иншалла. Құран оқысаң, Аллах Тағаланың алдында дәрежелі боласың дейді ғой. Сондықтан мен бұнда әке-шешем осында берді, оқуға берді, қари болсын деді. Мен сияқты балдарда оқиды бұл жерде. Және олар да мұғалім Саниден, әліппеден бастап, Құдайға шүкір, олар да Құранға түсіп қалған. Жамағатымыздың көп бөлігі, иншалла, тақуалы жандардан деп білеміз. Және де күнде 5 уақыт намаздардың арасында 5-ін уағыздары, шам мен құптан арасында ақшам намазының уағыздары және де күнде шәкірттерге сабақ үйрету барысында сабақтар жолға қойылған. Иншалла соларды қызмет атқарып, дінге қызмет жасап жүрген жерде ұстаздарымыз бар, имамдарымыз бар. Иншалла солармен қызметтеміз бәріміз. Мешіт құлшылық орны болумен қатар ілім ордасы ретінде де танылған. Тарихқа көз салсақ, көнеде елдің мұң мұқтажы талқыланатын жиындар түгелімен мешітте өткен. Үлкен мәселелер мешітте шешілген. Шымкент шаһарындағы Мұхаммед Садық мешітінің қызметкерлері де тұрғындармен етене қарым-қатынас жасап, көп ұлтты халықты ынтымаққа шақырып келеді. Алдағы уақытта да мешітке келуші жамағаттың одан әрі көбейіп, ілім алатын шәкірттері бұдан да арта түседі деген сеніміміз мол. Алла бізді мешіттерде білім алатын пенделерден етсін деп дұға тілейміз.